Қалайша лайықтысыңдар? Барлығың жендетсіңдер. Старк? Джарвис. Кешір, мен ұйықтап тұрдым. Әлде біреудің қиялы болдым ба? Қайта жүкте. Жүйедегі бір костюм Қатты істен шықты. шуды естіді. Аяқ қолыма қарасам, жіпке байланған екен. Әлгі жігітті өлтіруге тура келді. Жақсы жігіт еді. Біреуді өлтірдің бе? Басқа малым болмады. Бірақ шынайы әлемде үрейлі шешімдер қабылдауға тура келеді. Сені кім жіберді? Әлемді темір сауыттылардың қорғағанын көргім келеді. Альтрон. Дәл өзі. Тек мына кейіпте емес. Ол әлі өзгереді. Бірақ мен дайынмын. Мақсатым анық. Қандай мақсат? Бейбітшілік орнатамын.